Сәлеметлікні қойғыртып, Түбенкамада ВИЧ инфекцияге аноним түсті бұшла текшеріні ұйыштырылды. Оқшалата ердем, жылы кейімнер, болалар әйбірлері. Шарафы Динислар ғойлесі Түбенкамаларға рәхмет сүзләрі жеткере. Бақша бәйрәмі, түзуші бақшашылық шіркеті республика көргізмесінден қайтты. НТР каналы үз ішін дәвам ете, сіз яңалықлар топшыруын қарайсыз. Студияда Рустам Асадуллин, хайырлы кеш. Түбенкамалылар ВИЧ инфекцияға аноним түсте бұшла текшеріні өте алды. Бүгін Олимп сәуде өзегі территориясында бүтін Россия акция өтті. Орында ВИЧ-қа тест өткеру пункты ішледі. Шулай ук программаға яшлер флешмобы да қаралған еді. Түбенкамалылар грипқа қаршы прививка да ясата алды. Әлігі көшме лаборатория біздің шығарге Камчаткадан ұқ келем. ВИЧ-қа тест өткеру акциясын бүтін Россия Сәлеметлік сақлау министрлығы ұйыштыра. Тілеген һәр кім төлеусіз анализ тапшыралды. Біздің шәһәр тест на ВИЧ экспедиция есімлі бүтін Россия акциясында қатнаша. Бұл акция бұл Россияның 30 региондағы 120 шәһәрге келе. Акцияның мақсаты күнделік тұрмышта текшірілмей тұрған кішілер өзлерінің ВИЧ статусларын білуінде. Анализ нәтижесі орындауғы белгілі бола. Ол оңай белгіні көрсетсе, пациентқа үстеме текшіріні өту үшін юллама берілі. Рәсми мәғлүметлерге қарағанда Түбенкамада 569 кішіге ВИЧ диагнозы қойылған. Шуларының 56-сы бұйыл ашықланған. Шора Олимп сәуде үзегінде өткерілі. Яшлер флешмоб та ұйыштыра. Оларының ярдамшысы Айбали Түбенкамаларына алдан сәлеметліктерін қойғыртырға кеңеш ете. Бүгін шағардашылар прививкада ясат алды. Прививкалар ясатырға тек керек. Обязательно. Бек жайылы мұнда ерілді. Поликлиникаға ерілінші, бек жүрді. Әлігі мобиль пункт көплерде қызықсыны ұятты. Түбенкамалылар фикірінше ширатсыз һәм тиз генә прививка ясату бик уңайлы. Бүген акцияға эләкмәүчеләргә борчылырга кирәкми. Хастаханәдә дә әлеге хезмәт күрсәтелә. Гөлия Нигъмәтуллина, Алсу Арысланова, Евгений Лазаев, НТР яңалыклары. Түбенкамалыларга салым түләү сроклары турында искәртәләр. Моны ел ахырына кадәр онытмаска кирәк. 1 декабрь ял көненә туры килү сәбәпле милек салымнарын түләүнең иң соңгы срогы 3-сенә кадәр. Түбенкама халкы милек, транспорт һәм җир салымнары түләү өчен уведомленияләрне түләү срогы чыкканчыга кадәр 30 көн эчендә алачак. 1 ноябрьгә кадәр. Түбенкамалылар тырышлыгы белән Шарафетдиновлар ғойләсенә 80 мең сумға яқын ақша жиылы. Исегізге түшірем, 3 сентябрьдә Шулман урамындағы 17-ші йұртта янғын шыға. Квартирдағы бүтін әйбір яны бүті. Шәһәрдәшләр әлігі қойғыға битараф қала алмай. Жылы кейімнер, міндер, юрғаннар, балалар әйбірлерін алып келелер. Ремонт ясарға ярдәм итүшеләр табыла. Базар хезмәткәрләре люстра, абойлар алалар, бер фирма түшәм суза. Шәһәр хакимиятендә дә иғтибарсыз қалдырмасқа вәғдә иттеләр. Шәрәфетдиновлар Түбенкамалыларға рәхмәт сүзләре жеткерә. Бұл 1 тапқыр Қазанғ агросанағат паркы территориясында бақша бәйрәме ұзды. Онда Рүстәм Миниханов Татарстан президенті да келген еді. Ол ин элек түрлі бақшашылық ширкетлері ойыштырған көргезмелер бен танышты. Оларының тырышлығын бәйеліп, рәхмет білдірді. Бақшашыларға ердем езіннен мақсус программа болуын, хәм оның келесі елға да дәвам итәшеген білгіліп өтті ол. Түзуші бақшашылық ширкетінің ярты ғасырлық тарихы бар. Ол шәһәрде біріншілерден болып ұйыша. Оның қарамағында 3600 участок тіркелген. Хәзір ол коттедж бистесіне әуірліп бара. Қазанда республикандық конкурс болды. Бақшашылық қызметкерлерінің нәйінде. Біздің түзушілік обществосы. Аллаға шүкір бірінші орын алдық. Бек зор рахмет. Өзіміздің президентқа ненің главаға, исполком президентлеріне. Конкурсының финалы Қазанда ұзам. Анда республиканың бақшашылық шіркетлері қатнашам. Бейремге Татарстан президенті Рүстәм Миниханов та келе. Матур етіп әзірленіп келгенсіз. Әлбетте біздің бұл жайын
Оятырбарға керек күшілерге біне болса да учиски товариштылар бойынша программамыз бар. Көп кіне күшілер үшілені Алла берсе екінші елгі бұл программы болады. Икінші елдан бақшашылар үшін узара салым жиы бойынша яңа программа шли башлайшақ. Оның ердемінде участы хужалары жиған ақшалар республика бюджеті хисабына орташақ. Гүлия Нихматуллина, Александр Комаров, Фәхри Исламов, НТР Яңалықтары. Оны һәм баласыны енеден орнына қайтарылы. Хайкәліні Мәскәу білгішләрі реставрациялы. 46 йыл ішінде бала тудыру юрты қоршында тұрушы композиция нық туза. Ремонтлау үшін 120 мін сум керек була. Хәйриешілер де тобыла. Түгел нүсхәсін алып, оны заманша материаллар білен ясылар. Мұның үшін бір неше ой керек бола. Шул вақыт ішінде яңа туған балалар бөлігінде санитар болып үшлевші Ксения Казачок әлігі орынны бұш тұтасы келмей. Үзі яңасын ясы. Яңасы қойтқаш, оны қоя қойарлар әлігі білігісіз. Статуя бек матур сүйірзе. Потому что бірінсім қойғаннан сан әзірекіне тұрда пересіне қашылы. Красықлар Әхәзір Татарстанда хәмшит иллерді ғымыр итуші милләттәшілер тұрмышындағы мұхим вақиғалар бен тонышыға вақыт жетті. Иқтибарығызға Татар дүниесі рубриксін тәғдім етәбіз. Қозандағы Сәләх мәшетін түзіп бітіру үшін мадди ердем жиялар көптен түгіл монора орнаштырылған. Мәшет ересіндегі территорияны тәртіпке кетіру үшлері башланған. Қазіргі вақытта ғибәдет йортының ішкі яғына түзіліш үшлері дәвам ете. Оны түгеллеу үшін мәдди ердем керек. Қазақстанның Ақтөбе шәһәрендә яшәүче татарлар җәйге яллардан соң қабат якшәмбе мәктәбенә җыелдан биредә шөгыльләнүчеләргә татар телен генә түгел, ә милли гореф-гадәтләрне йолаларны да өйрәтәләр. Шатлык татар башкорт этномәдәни оешмасында җыр һәм хореография белән дә шөгыльләнү мөмкинлеге бар. Түмән шәһәре татар мәдәният үзәгенең хәрәкәт театр студиясы кызыклы спектакль карарга чакыра. Авыл кеше спектакле Илдус Хужинның «Биш авылда күңелле кич» пьесасы мотивлары буенча куела. Премьера 6 октябрьдә 18 сәгатьтә булачак. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз, аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенге менә шулар, мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сөйләшәм. Исән, имин булыгыз. Егерменче сентябрьда Түбән Камада кояшлы көн, көндіз температура 14, түнле 9 градус жылы булачак. Атмосфера басымы 43 бағынасына 146 миллиметрін тәшкил итә. Ялларга жылыта шақ дисиноптиклар.